Тікелей эфирде Prime Time. Жамбыл облысында жалпыға 2,5 триллион теңге болатын 70 инвестициялық жоба қолға алынды. Оның қатарында шетелдік инвесторлардың қатысуымен жүзеге асатын 13 жоба бар. Осы арқылы өңірде қосымша 6000-нан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Айта кету керек, қазіргі таңда өңірдегі барлық салалар бойынша дамудың оң серпіні байқалады. Атқарылған жұмыстардың нәтижелері туралы Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашөкеев брифингте айтып берді. Өңір журналистерімен өткен брифингте Ербол Қарашөкеев облысты дамытудың негізгі бағыттарына тоқталды. Аймақта құрылыс қарқыны жоғары. Оған нақты мысал, жыл басынан бері 355 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша да ілкімді істер атқарылуда. Қазіргі таңда 1432 жұмыс орнының құрылымен 228 миллиард теңгеге 19 жоба жүзеге асырылуда. Жыл басынан бері біз жалпы құны 139 миллиард теңгені құрайтын 12 жобаны енгіздік іске. Бұл облыста 405 жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік берді. Облыстың инвестициялық қоржыны жалпы құны 2,5 триллион теңгені құрайтын 70 жобаны құрайды. Бұл жобаларды жүзеге асыру қосымша 6,3 мың жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Жыл басынан бері өңірде жалпы құны 139 миллиард теңге болатын 12 жоба іске қосылды. Мәселен, жаңа байыту фабрикасы, ауыл шаруашылығы техникасына қызмет көрсету орталығы және құмды қиыршық тас өндіретін зауыт ашылды. Ауыл шаруашылығы саласын қолдауға 21,4 миллиард теңге субсидия бөлінді биыл. 7 айдың қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 4%-ға өсіп отыр. Ауыл аманаты жобасына тоқталатын болсақ, бұл жоба өз тиімділігін көрсетті. Өңір басшысы жылыту маусымына дайындық барысында атап өтті. Тараздағы жылу магистралін қайта жаңарту жұмыстары жоспарға сай жүріп жатыр. Сонымен қатар Қаратау және Жаңатас қалаларындағы қазандықтарды жөндеу жұмыстары да аяқталуға таяу. Талғат Серікқалиұлы, Жамбыл облысы, 24 кейзет.